бірінші желтоқсаннан жиырма сегізінші ақпанға дейін туристік операторлар египетке саяхат ұйымдастырмайды бұл туралы туроператорлар қауымдастығының президенті инна рей мәлімдеді айтуынша египетке жиырма мың тур ұйымдастырылған саяхатты алдын ала жоспарлап төлем жасаған азаматтар бағытты басқа елдерге өзгерте алады немесе құйған қаражатты үш айға дейін айыппұлсыз қайтарып алуға мүмкіндік бар сонымен бірге келесі жылдың наурыз айына шегеруге де мүмкіндік қарастырылып отыр қазір египетте төрт мың қазақстандық турист бар олар осы аптадан баста белге жеткізілмек омикрон штаммының таралуына байланысты үшінші желтоқсаннан қазақстан мен египеттің әуе қатынасы уақытша тоқтайтынан еске саламыз